Енді ауруханаларға қаралу үшін генетикалық құжат талап етілуі мүмкін. Қазір Елордадағы ұлттық биотехнология орталығында осы бағытта зерттеулер жүргізіліп жатыр. Ғылыми орталықтың өзге салалары үшін де маңызды жаңалықтары аз емес. Тілшіміз тарқатсын. Кешікпей ауруханаларға қаралу үшін генетикалық құжат талап етіледі. Өйткені тұқым қуалаушылықты зерттейтін ғылым көп кеселдің алдын алуға көмектеседі. Биотехнология орталығында терең талдаулар жүргізіліп жатыр. Сүт безімен жатыр мойнының қатерлісігі, жүрек аурулары, бедеулік және қант диабеті сияқты біраз сырқаттан сақтануға мүмкіндік бар. Яғни аурудың тұқым қуалайтынын алдын ала білуге болады. Қан немесе ауыздың ішкі сілемейлі қабатының жасушаларын беру арқылы біз сіздердің ДНК материалыңызды шығарып алып, жеке талдауыңызды бере аламыз. Ғылыми орталықтың агросалада да жаңалығы көп. Қызыл кітапқа енген Недзвецкий, Сиверс алма ағаштары, іле және қарқаралы бөрі қарақаты ағаштарын сақтап қалуда. Жалпы 11 түрлі өсімдіктің өшпей өсуіне еңбектеніп жатыр. Бұларды қалаларды көгалдандыру үшін көбейтуде. Аналық өсімдіктен осы біздің солтүстік табиғатқа суыққа төзімді, ыстыққа төзімді өсімдіктерді көбейтіп отырмыз. Содан кейін ол өсімдік өзіміздің осы Қазақстанның өсімдігі болып отыр. Басқа шетелден әкеліп тұрған жоқ. Ғалымдар аграрлық, азық-түлік және медицина бағытында қатар ізденуде. Қазір жұрт шеміршек пен сүйек түні ақауларына жиі шағымданады. Мамандар оны қалыпқа келтіретін биопрепаратқа бас қатырып отыр. Сондай-ақ елде тұзды әрі құрғақ аумақ көп. Тиісінше ол жерлер тақыр. Ал егер сол климатқа бейімді шөп өсірілсе, мал өнімі де артады. Бұл жобаның нәтижесі 3 жылдан шығуы керек. Планы следующие. Алдағы 3 жылға батыл жоспар бар. Жалпы ішкі өнімнің 1% ғылымға бөлінеді. Бұл зор қолдау. Өйткені алдыңғы қатарлы елдерде ғана осылай қаржыландырылады. Бұдан кейін таяу жылдары отандық ғалымдар үлкен ғылыми ашылуларын жариялайды деп сенемін. Бұған дейін биотехнология орталығы алғаш боп коронавирусты анықтайтын экспресс тестті ойлап тапты. Былайғы талдау жүйелерінде оған кемі 1 тәулік кетеді. Қазір жоба сыналып жатыр. Нысаналы ғыл, Дархан Әлібек, ұлттық арна.